Қазақстан өткені мен болашағын шебер үйлестіре білген ел. Ұлыбританиядағы стартап қозғалыстарының ұйымдастырушысы, Three Birds компаниясының негізін қалаушы Бенджамин Саусворт осындай пікір білдірді. Сонымен бірге халықаралық сарапшы Қазақстан үкіметі Экспо 2017 көрмесін өткізу арқылы болашаққа батыл қадам жасап, оған жаңа энергия көздерін тақырып етіп тамаша таңдаған деп мәлімдеді. So my first impressions of Kazakhstan. Астана жас болса да қарқынды дамып келе жатқан ірі шаһар. Мен Амстердамда, Лондонда, Еуропаның басқа қалаларында болдым. Олардың құрылғаны 100 жылдай уақыт өткен, ал Астананың жөні бөлек. Бұл жерде ғаламдық құндылықтардың тоғысып жатқан бірден аңғаруға болады. Жалпы Қазақстанда инвестициялық мүмкіндіктер жетерлік, бұған бірнеше фактордың әсер етіп отырғанын көремін. Мұнда адами қарым-қатынас жоғары бағаланады. Барлық Қазақстан халқын тәуелсіздіктің 25 жылдығымен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге жарқын болашақ тілеймін.